Жаңа оқу жылында 400 мыңнан астам бала бірінші сыныпқа барады. Бірінші сыныпқа қабылдау үшін өтініш беру 1 сәуірде басталып, тамыздың 1-не дейін жалғасады деп хабарлады Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінің баспасөз қызметі. Мемлекеттік білім беру қызметі YouGov.kz электрондық үкімет веб-порталы арқылы мен жергілікті атқарушы органдардың ақпараттық жүйелерінде қолжетімді. Балалар 1 сыныпқа 6 жастан бастап ата-анасы немесе заңды өкілінің өтініші негізінде қабылданады. Өтінішпен бірге нөмірі 065U формасындағы денсаулық жағдайы туралы анықтама, сонымен қатар 026U3 баланың денсаулық паспорты және баланың 2 дана 3-4 фотосуреті болуы керек. Өтініш демалыс және мереке күндері қоспағанда дүйсенбіден жұмаға дейін қабылданады. Сондай-ақ 1-2 сәуір демалыс күндері, демек өтініштер 3 сәуірден бастап қаралады делінген хабарламада. Жаңа оқу жылында 400 мыңнан астам қазақстандық бала 1 сыныпқа барады.